Salamatsızlar mı? Bugünkü ders takırıbı fayl kullumu. Karıştırılatın 8 süraklarımız. Fayl kullumu, mälimetler fayllarını oku jene jazu, bekitum misalı. Kez kelgen esep çıkarğan kezde, biz mälimetlerdi klaviaturadan engizemiz, jene netijeni ekranğa çıkarabız. Eğer mälimetler kölemi ülken bolğan jağdayda bu bastaqı mälimetlerdi bizge fayldan oqıgan jäne netijeni faylğa jazılğan tiyimdi. Negizinen fayl kullumu sol mälimetlerdi oquğa mälimetlerdi jäne jazuğa qoldanıladı. Файл құрылымы C# ортасында класс болып табылады. Және бұл өзінің кеңістігіне сәйкес файлдармен жұмыс жасаған кезде біз input-output модулін қосамыз. File dediğimiz sonun sana şekillenmeyen bir tipte malumatların üretilgen jıyını. Biz file'da malumatı saklayalımız. File'da malumatları okuyalımız. Yani file'da malumatları indiye alalımız. System input output bu ülkeyen tipte jıynaqtağı. O файлдарды жұмыс істеуге, ондағы операцияларды енгізуге шығаруға арналған. Жаңа айтып өткенімдей, C# тілінде файл сілтемелік тип болып табылады, яғни класстарға жатады. Файлдарды жұмыс жасаған кезде алдымен ағаны құрылады. Бұл файл стрим идентификатор. Одан кейін файл аты, режимі, және режимінде біз не жаңа файл құрамыз, не бар файлды оқуға ашамыз. Ал access бөлімінде не мәлімет оқуға жазылады, не мәлімет жазу үшін ашылады файл. Yani işte mälimetti файлдан оқу және мälimetti файлға жазу бұл бізде класс болып табылады. Соған сәйкес біз қызметтерін анықтап отырамыз. Append бар файлға жазуды қосады, немесе жаңа файл құрады. Create жаңа файл құрады, немесе бар файлды көшіре алады. Create new жаңа файл құрады. Егер бұл болса, шығару көрінеді. Open бар файлды ашады, open create бар файлды ашады, немесе жаңа файл құрады. Егер бұл файл жоқ болса, соңғы оператормыз бар файлды ашады және оның көлемін 0-ге теңестіреді. Енді файл access параметрі мәндері read болса мәліметтерді оқуға мүмкіндік алады ағынымыз. Read write болса ағын оқуға және көшіріп алуға мүмкіндік алады. Write көшіріп алады. Сонымен бұрынғы программалау тілдеріндегідей Visual Studio ортасында C# тілінде біз файл құрылымын қолдана аламыз. Негізгі қызметі файлдан мәліметтерді оқи аламыз, файлға мәліметтерді жаза аламыз және файлдағы мәліметтерді өңдей аламыз. Енді мынадай тізбе мысал қарастыратын болсақ, белгілі бір стандарт тізбегін файлға жазатын
Yani file'ın tek kana jitığı yeseli komponentlerin ekranga çıxaratın programma kuruk kerek. Yani birinci kadında biz mälimetlerdi file'a standartiz begen file'a jazamız. İkinci kadında file'dan mälimetlerdi oğuk tek kana jitığı yeseli komponentlerin ekranga çıxaramız. Yani iki rejimde de file'a yazılsa da, file'dan okudu da katıl karıştıramız. Programma kodum mine altlarında ekranda görüp ütsinler. Agoli biz ağında kuramız. Bir jerde physical file atı jäne file rejimi jäne file'ı kuru yazılış üçin jäne file'ı kuru dolbadı. Bu kodtan көрөтүндөрүңүз биз физикалык файлды логикалык файл менен байланыштырабыз. Алгарай программада логикалык файлды колдонобуз. Мине биз бен 35 арасында дисбекте сандарды биз файлга жазабыз. Ар режимде файл мүндөттөрү жабылуу керек. Келесі де біз файлды мәліметті оқу үшін ашамыз. Бұнда файл мод open және read оқуға. Ағымнан оқу класс болып тұрғандықтан класс экземплярын құрып аламыз. Файл соңынан толған. Біз алдын файлға компонент элементтер санын білмегендіктен файл санын тауға пик әдісі қолданылады. Егер 0-ге тең болса, біз файл соңына жеткіземіз. Ағымдағы санды оқимыз. Listbox бірге шығарамыз. Егер ағымдағы санымыз 7-ге еселі болса, онда біз оны екінші listbox-ке шығарып тұрамыз. Yani üzerimiz kuru oturandı. Biz mälimet fayla yazıdı da, fayla okudu da iki gün katar kursetip oturmuz. Sonunun negizde Zool Studio ortasında da fayla jümüşü sağandı. Negizde prinsiptir sağdaladı. Yani fayla'dan okuun emisi yazı rejimde aşılığı. Мәліметтен файлдан оқу, мәліметті файлға жазу, файл соңын анықтау және әр режимде файлдың жабылып отыруы. Барлық принцип сақталады. Осы аптаның өзінде біз осы файл құрылымына әрқайсымыз үш есептен шығарып келер тапсырылады. Назарларыңызға рахмет. Дәріс аяқталды.